Хабарым жалғастырақ, еліміз импортқа тәуелді. Қазір тұрғындарды 100% отандық өнімен қамту мүмкін болмай тұр. Қабырғаға бататында осы, ал сырттан келген тауардың сапасы тым нашар. Әсіресе, сүт өнімдері теңгесіне татымайды. Шикізаттың шетелден көп келуіне саланың терең зерттелмеуі себептейді депутаттар. Салдарынан кәсіпкерлер 800 миллион доллардан айырылып отыр. Толығырақ Аружан Задабектің материалы. Сырттан келетін сапасыз тағам көбейіп кетті. Тұтынуға болмайтын тамақ түрінің 70%-ы Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттерге тиесілі. Мәселенің бары белгілі, бірақ шетелден келетін өнімді алмай қоя алмаймыз. Өйткені елде ауыл шаруашылығы өнімінің үлесі төмен, былтыры ағарғанның импорты 400 миллион доллар болып 20%-дан асты. Етте дәл солай 408 миллион долларға жеткен. Демек, біздің фермерлер бір жылда 800 миллион долларын жоғалтты. Терең өндеудің үлесі әлі де төмен болып отыр. Қайта өндеу және тамақ өнеркәсіп үлесі еліміздің барлық өнеркәсіп өнімдерінің өндірудің жалпы көлемінен небәрі 6%-ды құрайды. Атап айтқанда 2023 жылы сүтті өндеу үлесі 33%-ды, етті өндеу 41%-ды, жүнді өндеу 19%-ды, ірі қара мал терісін өндеу үлесі 6%-ды ғана құрады. Ауыл шаруашылығы министрі елдің импортқа тәуелді екенін мойындады. Халық қарапайым майдың өзін алғанда сырттан келгенін таңдайды. Өйткені отандық өнімнің бағасы келісіне 3100 теңге болса, шетелден келгені 1800 бен 2500 теңгенің шамасы. Конечно, здесь вопрос и технических регламентах. Әрине, бұл жерде техникалық регламенттерге байланысты. Тұтынушылар өнімнің құрамы мен сапасына аса мән бермейді. Мұндай бәсекелестік ішкі өндіріске кері әсерін тигізеді. Сапасы төмен өнімдер мәселесін шешу үшін жауапты мемлекеттік органдардың қолдауы қажет. Депутат Аманжол Әлтайдың да қабырғасын қайыстырып жүрген осы мәселе. Ол елде жылқы сүтін өңдейтін зауыт жоқ дейді. Көзге көрінетіні тек Қарағандыдағы саумал кәсіпорны. Ол жердің өзінде түйткіл көп, саумалды шетелге шығара алмайды. Министр бұл проблеманы шешетінін айтты, енді жақын арада бие өнімі Қытайға жіберілуі мүмкін. Мынау 18-ші ғасырда ақтан берді деген атамыз жылқыдан асқан мал бар ма, қымыздан асқан дәм бар ма деп айтқан екен. Біз өкінішке қарай бүгінгі таңда төрт түліктің төресі жылқының бағасы доңыздан төмен, ал жылқының сүті ешқандай бағалаусыз, бағасыз болып бара жатыр. Егер біз бағасын біле білсек, осы жылқы сүтінің өзін өндіру арқылы, оны тереңдетіп өңдеу арқылы үлкен қазақ халқының ұлттық брендіне айналдыруға мүмкіншілігіміз бар. Импортты айттық, енді экспортқа ойысайық. Былтыр тамақ өндірісінің негізгі капиталына салынған инвестиция көлемі 3,9%-ға өсіп, 151 миллиард теңгеге жетті. Ал ауыл шаруашылығы өнімі 187 миллион доллардан асқан. Әрине, жаман көрсеткіш емес, бірақ мұны 2 есе көбейтуге болады. Аружан Задабек, Ерғали Рамазанұлы, Самат Орынбаев, Астана Таймс.